Ал шаруашылғы саласының кәсіпкерлері тыңдар құлақ табылар деп митинге шықты. Рұқсатты қалалық әкімдіктен алған тұрғындар қалашық ауданына 30-дан астам адам жиналды. Барлығының талабы бір: мемлекеттен қолдау дұрыс берілсін, мемлекеттік бағдарламалар айтылғандай орындалсын. Шаруаларды тыңдауға қалалық әкімдікпен қатар Қазақстан Республикасы ауыл шаруашылығы министрлігінен де арнайы өкіл келді. Мәртөк ауданында көбінесе сүт және сүт өнімдері өндіріледі. Кәсіпкер Нұрлан Ноғаев 2016 жылы осы кәсіпті дөңгелету үшін несие алған. 14% несиенің 10% үкімет қайтарады дегенге сенген, алайда үміті ақталмады. Қазір алған кредитін 14%-бен өзі өтеп отыр. Тағы да мына сүт бағытында айналысып жатқанда біздерден субсидияларымызды алып тастады. Бұрын біздерге селекционный карма және приплод деп беретін еді, оның қазір ешқайсысы да жоқ, тек қана малды ұрықтандыруға беріледі. Оның өзінде де көптеген кемшіліктер бар. Және де осы субсидияны беру жағында техникадан да үлкен қателіктер көп. Біздерге 250 басқа бір ғана техникаға субсидия беріледі, бір тракторге. 250 басты бір трактормен кім бағалады? Ешкім де бағалмайды. Бір трактормен шөп шауып көріңдер қазіргі таңда. Еще ол су техникаға 25 ғана пайызын береді. Нұрлан Ноғаев 256 бас малға 4-5 техника субсидиялануы қажет дейді. Сонда ғана шаруа жасауға жеңіл болады. Шаруалар үшін жем шөп те қазір қиындық туғызып отыр. Тапқан сүттің 1 литрін 90 теңгеге өткізеді. Ақысы өтелмейді. Ал Мұғалжар ауданынан келген Мәлік Қазанов құс шаруашылығын дамытқысы келеді. Ол үшін микрокредиттік мекемелердің көмегіне жүгініпті. Уақытында қаржысын беріп болмаған соң көктемде алып, жаз бойы бағатын балапанын күзде бірақ алған. Өнімі жоқ, қазір несиесін зейнетақысынан төлеп отыр. Күзде уже біз балапан алғанды, балапанды болып, балапан жоқ, сезон бітіп кетті. Соны бірақ заставить етіп мына микрокредитный организациялар. Ол Чимкенттен тасы алмады. Жақын маңда жоқ, ана облыстық управление бастығы өтірік десе айтсын, министерстігі звондап. Россия барлық жерде жабық, сонымен 14 000 балапанмен қысқа келіп кіріп кеттім. Қыстай қарылып, әкелгенше қарылып. Енді бәленбай кредитті мойныма іліп алып, сонымен енді мына пенсияда өзі ауыл шаруашылығы маманмын, бірақ енді мына құсқа бөлінетін субсидия дегенде, жем дегенде бәрі өтірік әңгіме болып шықты. Ештеңе бір тиын субсидия алған жоқпыз. Енді кемпіріміз пенсиямызды, мына пенсиямыз жетпейді, мына кредит төлеуге, кредитті төлеп болса бала шағада жұмыс жоқ. Құс шаруашылығы үшін субсидияның берілетініне кәсіпкер сенбей отыр, үкіметтен көмек жоқ дейді. Ал Қазақстан Республикасы ауыл шаруашылығы министрлігінің жанындағы мал шаруашылығы департаменті директорының орынбасары Қайрат Мұтаевтың сөзінше, құс етінің 50% шетелден жеткізіледі. Құс шаруашылығын құс етін өндіріп сатуды алда дамыту көзделген. Дегенмен отандық құс жұмыртқасымен еліміз 100% қамтылып отыр дейді. Тіпті қазақстандық жұмыртқалар экспортқа шығарылады. Құс ет бойынша, конечно, да, бізде доля импорты бар, импорт кіріп жатыр, енді 50% импорт қой, енді былай. Ол жағынан біздер енді тоже жұмыс істеп жатырмыз, енді құс фабрикалары ашылып жатыр, ол жағынан да инвест субсидия да бар, былай 1 килограмм құс етіне да субсидия беріп жатыр. Сол енді бізде мақсатымыз көбірек сол құс фабрикалары ашылсын ет бағыт бойынша. Мал шаруашылығымен айналысатын ақтөбеліктердің де мәселесі көп. Субсидия жағы барлығын қинап біткен. Тіпті өңірде мал етін өте арзанға өткіземіз деп отыр. Мәселе басынан дұрыс қаралмаған. Мына үкіметтің қолдауысыз біз қазір өсуіміз, өсу жағына қарай кетеміз. Өткен себебі біз күнбе күн есептеп отырмыз, күнбе күн істеп жатқан жұмысымызды. Қазіргі таңға дизель отыны 200 теңге қазір. Удешевление бергеннің есебінде де 167 теңгеден берілді биыл. Малдың өсуі, малдың тұрақты өсуі кемінде 2 жыл бағылу керек. 2 жыл бағылмаса, сосын 2 жыл баққан себепті де бізде барьерлер көп. Бүгінгі таңға біз 1250 теңгеден тапсырып отырмыз еттің қақын. Біз нақты есептеп келсек, оның бағуы мен бүгінгі таңға есептеп отырмын, 1960 теңгеге шығады нақты есеппен. Бүгінге дейін бармаған жер, баспаған таулары қалмаған кәсіпкерлер енді мәселелері толық шешіледі деген үмітпен тарқасты. Ал министрлік өкілі шаруалардың жанайқайын тиісті орындарға жеткізуге уәде берді. Енді басты мәселе ол қаражаты жетпеуі. Ол жағынан ауыл шаруашылығы министрлігі жұмыс атқарып жатыр. Қазір былай айтқанда бүкіл ұсыныстарды жинап, нелерді бәрін қарастырамыз.
ережеге керек болса ережелерге өзгерістер енгіземіз. Қосымша қаражатты сұрап отырық. Қазір мына жұмыс тобы құрылды. Депутаттар бар сол жұмыс тобында, министерство финансының представителі бар, ауыл шаруашылығы министрлігінің бар. Сол бақта жұмыс болып отыр қазір. Но біздер ойлаймыз, что қосымша қаражат бұйырса болады, да, чтобы мына фермерлерді мәселесін шешіп. Әсел Салимова, Сергей Калашников, Тәулік.